И қараңдар, достар, короче, өстетіп қояды, ойналмайды. Қараңдар, вообще ойналмайды. Так, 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 давай, давай, давай. Қараңдар, міне, «хорошо» дегенді басам, бірақ ойналмайды. Короче, міне, состав, көрдіңдер ма? Бірақ ойналынбайды, солсы жаман екен. Не, 900 теңге біреу тұр ғой. Короче, сондай. Ал былай шықсам, міне, былай шықсам, өзімнің командам. А ана жаққа кірсем, басқа. Так, мынау не дейді? 3:0 история финалда. Құдай, ертең екінші орын алдық, екінші орын алмадық, мынаны ойнау керек әлі. Короче, міне, осындай бізде. Короче, мына жерден біз Козды таңдағанбыз, Казахстанды. Так, короче, мен 105 карьера, яғни ойын өткізгем. Оның 57-сі победа, 21-і ничья, 27-сі поражение, 121 гол кіргізгем. И олар маған 63 гол кіргізген. Сухой матч 62, желтый карточка 60, красный карточка 17, самые большие победы 4:0, самые крупное поражение 3:0, коэффициент побед 54% дейді. Короче, сондай бізде. Айтпақшы, достар, алғыс айту күні бүгін, 1 март. Міне, 1 март, сондықтан сіздерді құттықтап кетейін. Ал сіздермен бірге болған мен, қош, сау болыңыздар.